Армысыздар, достар. Мынау қазіргі жастардың арасында көп қойылатын сұрақтардың бірі, тақырыптардың бірі мынау мастурбация. Яғни осыны жасауға бола ма? Егер болса, қанша уақыт жасауға керек? Яғни қарсы көрсеткіштері бар ма, жоқ па? Асқынулары бола ма, алып келе ме, мысалы, сондай сұрақтар қойып жатады. Осы тақырып жөнінде қысқаша сіздерге айтып кететін боламын. Аты жөнім Олжас Иманғалиұлы, 9 жылдық тәжірибелі уролог-андролог дәрігер. Осы уролог-андролог саласында соңғы 5 жылда осы жұмыс жасап келемін. Яғни мастурбация дегеніміз мынау анонизм деп айтады, бұл айтқанда. Өз-өзін қанағаттандыру. Не әйел адам болсын, не ер азамат болсын, бұл айтқанда көбінесе мынау жасөспірімдік шағын кезінде 90%-ке жуық, 80%-ке жуық ер азаматтар осы мастурбацияны жасайды. Не себепті? Өйткені олар мысалы айтқанда жыныстық қатынасқа түспегендік себебінен, мысалы ерте есею процесінен шәуетті сыртқа шығару арқылы өздерінің айтқанда өз-өздерін қанағаттандыруға алып келетін. Оның мысалы айтатын болсақ, зияны, аңыздар бар айтатын болсақ, мысалы, ой, мынау айтқан кезде мастурбация жасаған адамдардың көбінде қолдарына жүн шығып кетті деп атады, мысалы қазақтарды анау арамызда мысалы айтып жатады. Одан кейін барып тағы мынау полюция дейді, мысалы өріктің өздігінен шығып кетеді, мысалы көп оның бәрі айтқан кезде аңыз, оған ешқандай сенімге керек жоқ. Мысалы айтатын болсақ, яғни мастурбация жасағанда қандай пайдалы жақтары бар? Мысалы ол яғни біріншіден ол стресс, депрессия, мысалы соны алдын алуға мысалы жалатын нәрсе. Мысалы ер азаматтардың, жасөспірімдер болсын, орта жастағы мысалы адамзаттар болсын, ер азаматтар болсын, барлығы осыны өмірінде бір рет жасайды. Бұның пайдалы жақтары, яғни мынау қуғасты безінің секреті жиі бөліну арқылы сыртқа шығып, мынау шәует жаңарып отырады. Екінші пайдалы жағы мынау қуғасты безінде рак клеткаларының, яғни рактың алдын алуға мысалы бірден бір себеп болып келеді екен. Германиялық ғалымдардың зерттеуі бойынша осы мастурбация жасаған азаматтардың ішінде салыстырған кезде 50%-ында осы рак аурулары көп кездеспейді екен. Яғни мысалы бұның енді айтатын болсақ, енді медициналық тілмен айтқан кезде көбінесе мысалы қарсы көрсетілімдер бар. Мысалы айтады, көп мысалы әкелуі мүмкін аурулар, мысалы мастурбация жасағаннан кейін тез, мысалы эрекцияның тез шығып кетуі осы полюция мастурбацияның әсерінен болуы мүмкін деп кей жағдай айтып жатады. Мынау ер азаматтарда привыкание, үйреніп, мысалы соған тәуелді болып қалуы мүмкін деп жатады. Енді бұл да бір қарсы көрсетілімдердің бірі болып келеді. Яғни бұл ешқашан ешкімді мысалы ондай зависимость дейді, мысалы айтқанда оған бейімделіп қалатын ер азаматтардың енді аз мөлшерде деп ойлаймын. Сол себепті енді жасауға, жасамауға енді әркім өзі шешеді. Оны ешкім мысалы аңдып, мысалы бақылап жүрген емес. Оның жаңа пайдалы жақтарын айтып кеттім, және зиян жақтарды айтып кеттім. Яғни бұл видео сіздерге ұнады деп ойлаймын. Лайк басып, төмен қарай өздеріңіздің комментарийлерді жазып кетіңіздер. Келесі видео тақырыпта, қандай тақырыпта шыққанын қалайсыздар, бөлісіп кетіңіздер. Өз ойларыңызды төменге жазып кетіңіздер. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, телефонның төменде көрсетілген сұрақтарыңызға әрқайсының сұрақтарына жауап беруге тырысамын.